біз әрқашанда бейбіт шеруге шыққан адамбыз, бейбіт пикеттерге шыққанбыз. Біз халықтың әлеуметтік жағдайын көтерсе екен деп талап еткен адамбыз ғой үкіметтен. Көріп отырмыз, үкімет 30 жыл отыр, мына бір команда дейміз ғой, 30 жылдан бері жұмыс істемейтін үкімет, мына министрлер, депутаттар, коррупционерлер, мен оны қорықпаймын айтуға, бәрі коррупционерлер. Жұмыс істемей ма, кетсін орындарына. Бізден кейін, мысалға мен жауапса, мен әлеуметтік желден көріп, тағы да 10 жас жігіт шығады, лидер болды, белсенділігін танытып, ол ешқашан тоқтамайды. Біз мына үкіметті жүйені ауыстыруымыз керек. Бұрынғы 30 жылдан бері келе жатқан көне жүйені. Но по условиям ограничения свободы Кайрат не сможет трудоустроиться, а его банковские счета будут заблокированы. Власти все равно не полностью освободят его и продолжат оказывать давление. Чтобы поддержать героев, борющихся с режимом, вы сможете пересылать средства на карту жены Кайрата. Семье необходимо оплачивать коммунальные услуги, продукты питания, а также собирать передачи для политических узников, которые все еще находятся в тюрьме.